Саламатсыздар ма? Өткен дәрісімізде робототехникалық жүйелердің құрастырушы модульдерін қарастырған болатынбыз. Соның ішінде басқару кешенінің құрылымына тоқталдық. Осы басқару кешенінің құрылымы туралы бүгінгі дәрісте әрі қарай жалғастыратын боламыз. Дәріс жоспары: бірінші, процессор құрылымы, яғни архитектурасы; екінші, есте сақтау құрылғысы; үшінші, перспективті басқарушы кешендер. Процессор құрылымы. Микропроцессор әдетте мынадай функцияларды орындайды. Бірінші, негізгі жадыдан команданы оқу және дешифраторлау. Екінші, перифериялық құрылғының регистрлік контроллерінің негізгі жадысынан ақпаратты оқу. Үшінші, периферийлік құрылғыларға қызмет көрсетуге контроллерден команда мен сұрауларды қабылдау және өңдеу. Төртінші, ақпаратты өңдеу және оларды негізгі жады мен контроллер регистрлеріне жазу. Бесінші, робототехникалық жүйелер және қосымша интерфейсті құрылғылардың барлық түйіндерін басқару және синхрондау үшін басқару сигналдарын шығару. Жалпы робототехникалық жүйе құрамына кіретін компоненттерді үш топқа бөлуге болады. Бірінші топқа IP команда санағышы, INST команда регистрі, стек көрсеткіші бар SP регистрі жатады. Бұл топ командаларды өңдеу үшін қолданылатын компоненттерден тұрады. Екінші топқа арифметикалық логикалық құрылғыны, тасымалдау триггерлерін, жалпы тағайындалған регистрлерді жатқызуға болады. Айта кетейік, кейбір жағдайларда арифметикалық логикалық құрылғы функциясын орындайтын сопроцессорлар болады. Үшінші топ деректерді өңдеуге қолданылатын компоненттерді біріктіреді. Компоненттердің үшінші тобын команда дешифраторы, басқару және синхрондау блогы, үзуді басқару блогы және тізбекті енгізу-шығару блогы құрайды. Енді гипотетикалық процессордың оперативті жадымен байланысын қарастыратын болсақ, алдымен процессор жадыдан деректерді оқып, ақпаратты жадыға жазады. Жадыдан оқылған кейбір деректерді процессор команда сияқты интерпретациялайды. Бұл жағдайда оқылған команда процессорды нақты әрекет жасауға мәжбүр етеді. Процессордың бастапқы жұмысында сәйкес регистрлерге команда мен деректерді орналастыру өндіруші мен тұрақты есте сақтау жадысында жазылған программамен қарастырылады. Ары қарай команда мен деректер арасында әртүрлілікті сақтау программист қолданушымен қамтамасыз етіледі. Процессорда регистр деп аталатын, жадыда деректерді сақтайтын ұяшықтар сияқты өзінің ұяшықтары болады. Жады ұяшықтарына қарағанда процессорлар регистрларының әрбір разрядтарын жеке-жеке басқара алады. Әрбір жалпы мақсаттағы регистрлер 8 бит көлемді 2 бөліктен тұрады, яғни 8 бит 1 байт. Жалпы мақсатты регистрлер ақпаратты уақытша сақтауға арналған, команда регистрлері интерпретаторлаушы командалардың мәліметтерін санау және сақтау үшін қолданылады. Процессорды қосқаннан кейін, яғни қосу шинасында бір сигналы пайда болған кезде, бастапқы адрестегі команда IP регистрлеріне көшіріледі. IP регистрлерінің деректері бірінші команда адресін көрсетеді. Ары қарай орындалатын процесс циклдік процесс болып табылады. Оның өзі екі этаптан тұрады. Бірінші этапта процессор IP регистрінде орналасқан адресті пайдаланып, жадыдан команданы оқып, INST команда регистріне орналастырады. Екінші этапта процессор INST регистріндегі орналасқан команданы талдайды және оны дешифраторға беріп орындайды. Нәтижесінде IP регистрінде команда пайда болады, оған процессор қайтадан қатынап және келесі циклдың бірінші этапы басталады. Осылайша циклды түрде, қайталанған түрде процесс орындала береді. Орындалып жатқан команда тізбегін өту командасын қолдануымен өзгертуге болады. Келесі бізде есте сақтау құрылғылары. Есте сақтау құрылғылары басқару модулінің ең басты құраушы блоктары болып табылады. Есте сақтау құрылғысының өзін екі топқа бөліп қарастырамыз.
біріншісі процессормен тікелей байланысатын, және екіншісі сыртқы. Процессормен тікелей байланысатын жады құрылғыларына мыналарды жатқызуға болады. Бірінші, процессордың регистрлік еске сақтау құрылғысы, яғни регистрлер. Екінші, кэш жады, ол ақпараттың көшірмесін сақтау қызметін атқарады. Үшіншісі, негізгі жады, яғни оперативті жады, тұрақты жады, жартылай тұрақты жады. Ал сыртқы жады деп отырғанымыз, ол үлкен көлемді ақпараттарды сақтауға арналған. Есте сақтау құрылғысына арнайы талаптар қойылады. Негізгі талаптар мыналар, яғни сақталатын ақпарат көлемін үлкейту, жылдамдықты көбейту және оқу жазу кезінде уақытты қысқарту болып табылады. Бұл мәселелерді шешу үшін жады құрылымы қазіргі кезде жетілдіріліп жатыр. Ақпаратты алмастыру жылдамдығын көбейту үшін жаңа технологиялар қолданылуда. Мысалы, пакеттік режим, жадыны кезектестіру, жадыны парақтарға бөлу, жадыны кештеу, конвейерлік санау әдісі және тағы басқалар. Келесі перспективті басқарушы кешендер. Енді перспектив деген сөздің өзінен мағынасын түсініп отырған шығарсыздар, яғни перспективалы, дамушы, жаңа басқарушы кешендер. Бұл басқару міндеттері жаңаланған және аса қуатты компьютерлерді қолдануды талап етеді. Мысал ретінде қоршаған ортаны тану міндетін атап өтуге болады. Мұнда сыртқы объектілер және робототехникалық жүйе бір-біріне қатысты қозғалмалы болып келеді. Енді кейбіреулеріне тоқталып өтетін болсақ, осы перспективті басқару кешендерінің жалпы мұндай мәселелерді шешу үшін суперкомпьютерлер құрастырылады. Суперкомпьютерлер параллельді әсерлесіп тұратын көптеген санды микропроцессордың жұмысының конвейерлі ұйымдастыруын қолданады. Мысал ретінде келтіретін болсақ, Hitachi фирмасының CP8000 атты суперкомпьютерлері 512 микропроцессорлы номиналды тез әрекеттілігі 12 триллион операция секунд. Мұндай жылдамдық барлық микропроцессордың оперативті жадынан мәліметтерді қосымша жинау операциясымен орындалуымен қатар жұмыс жасауынан алынған. Сонымен қатар жасанды интеллект тәсілдерін, яғни нейрожелілі құрылымды қолданатын компьютерлер логикасында қолдану нейрокомпьютерлердің пайда болуына әкелді. Нанотехнология негізінде нейропроцессор жасалын. Ол 1024 нейроннан және 1048576 синапстан тұрады. Жапондық оқымысты химиктер қосқыш ретінде бактериодоксиннің органикалық қосылысын қолдануға болатындығын ойлап тапты. Осы затқа лазердің шығаратын импульсы әсерінен ол өзінің күйін өзгертеді. Осы байланыстан жаңадан ғылыми бағыт пайда болады. Ол молекулярлы электроника деп аталды. Қолданылатын микрокристалды қосқыштың орнына органикалық қосқышқа ауыстыру жазу тығыздығын 10-ның 18 дәрежесі бит сантиметр кубке дейін жоғарылатты. Ол адам миының мүмкіншілігінен де бірнеше есе артық. Себебі адамның миы 750 сантиметр куб көлемді және бар болғаны 10-ның 12 дәрежесі битке эквивалентті ақпаратты жаза алады. Яғни адам миының мүмкіншілігінен де жоғары осындай технологиялар ойлап табылып жатыр. Ауысу жылдамдығын жоғарылату үшін молекулярлы электрониканың перспективалы бағыты американдық ғалым Ульмир ұсынған гендік инженериясын қолдану болып табылады. Ол электрлі қасиеттерге ие генге ұқсас ағуыз құрылымды құрылысты реттеу тәсілін ұсынды. Себебі гендік заттың куб сантиметрінде 10-ның 21 дәрежесінде ақпарат бар. Осы тәсіл суперкомпьютерлердің пайда болуына және дамуына жаңа бағыттар берді. Бұл бізде басқару кешендерінің перспективасы жөнінде айтып өттік, яғни қазіргі даму бағыты туралы. Көрсетілген әдебиеттер тізімі қосымша ақпараттарды өздеріңіз әдебиеттерден
оқып аласыздар. Осымен бүгінгі лекциямызды аяқтаймыз. Назарларыңызға рахмет.